Көпшілік үшін саяси науқан мереке арасында бір-бірін мерекемен құттықтап жатқандар да бар. Референдум учаскелерінде ерекше көңіл күйдің лебесет, ал дауыс беру орындарында мүмкіндігі шектеулі жандарға қандай жағдай жасалған. Бұл туралы әріптесі Мирас Талғатұлы біліп қайтты. Бірінші топтағы мүгедектігі бар Денис Ишунин өз даусын учаскеге келіп берді. Ол осыған дейінгі саяси науқандардың бірінен қалған емес. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар үйден де дауыс бере алады. Алайда мен келіп дауыс беруді жөн көрдім. Себебі референдумдағы әрбір даустың келешек үшін маңызы зор, дейді қала тұрғыны. Я пришел, чтобы как исполнить. Бүгін өзімнің азаматтық парызымды орындау үшін дауыс беруге келдім. Жарқын болашақтан үмітім зор. Бұрын жанында арнайы маманмен келіп дауыс беретінмін. Ал қазір кең кабиналар орнатылған. Ерекше қажеттілігі бар жандар үшін осындай қолайлы ортаның болғаны маңызды. Бұл болашақ үшін маңызды қадам. Қаладағы нөмір 35-ші орта мектептегі нөмір 25-ші учаскеде 2180 дауыс беруші тіркелген. Референдум учаскелерінде азаматтарға қолайлы жан-жақты жағдай жасалған. Дауыс беретін орындар барлық талаптарға сай жабдықталған. Дауыс жәшіктері учаскенің нөмірі жазылған белгілерілген. Ерекше қажеттілігі бар жандар үшін қолайлылықта ескеріліп, олардың кедергісіз кіріп шығу үшін пандус орнатылған. Олар үшін арнайы кабиналар жасақталған. Өздігінен келіп дауыс бере алмайтындарға комиссия мүшелері көшпелі дауыс беру жәшіктерін апарады. Қазіргі сайлауға келетін адамдарға барлық жағдайлар жасалған. Әсіресе мүмкіндігі шектеулі адамдар, өздеріңіз көріп отырғандай арнайы жаңа үстел ұйымдастырылған, пандус қойылған, одан кейінгі жаңа табалдырықтан жеңілдетіп өтудің барлық жағдайы жасалған. Денис Викторовичті айтып өткім келеді. Бұл жігіт бірнеше жылдар бойы жаңа бір сайлаудан қалып келген жоқ. Үнемі өзінің дауысын білдіріп, жаңағы саяси белсенділігін көрсетуде. Дауыс беруге келген ерекше азаматтар ешқандай қиындыққа тап болмайды. Олардың референдум учаскесіне келіп, таңдау жасауына кедергі жоқ. Сондай-ақ барлығына дәмді бауырсақ пен ыстық шай таратылып, ерекше әсер қалдыруда. Мирас Марғалиев, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.